Еліміздің бастамасы бойынша Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясында ядролық сынақтарға қарсы іс-қимылдың халықаралық күні аталып өтілді. Форумды ашқан бас ассамблея төрағасы Мирослав Лайчак бұл кездесудің маңыздылығын атап өтті. Бұл күні ядролық қарудың қайғылы салдарын еске түсіріп қана қоймай, қауіпсіз болашағымызды қалыптастыру үшін әлем қауымдастығының күшін біріктіруі керек деді ол. Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы жанындағы тұрақты өкілі Қайрат Омаров елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен Семей сынақ полигонының жабылу тарихын еске салды. Сондай-ақ Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы Антони Гутерриш ядролық сынақтарға жаппай тыйым салу туралы келісім шартты дереу күшіне енгізуге шақырды. Ядролық сынақтарға тыйым салу туралы келісім шартты дайындау комиссиясы хатшысының орынбасары Ласина Зербо бұл бағытта Қазақстанның жетекшілігін атап өтті. Бүгін ядролық сынақтардан зардап шеккен отандасымыз суретші Кәріпбек Күйеков алғаш рет Біріккен ұлттар ұйымы мінбесінен сөз сөйледі. Қазақстан ядролық сынақтардың ауыр қасіретін тартқан ел. Сол себептен жойқын қаруды жоюға бағытталған бастамаларды ұсынуға толық хақы бар. Жақында жасым 50-ге келді. Оның 25 жылын ядролық қаруға қарсы күреске арнадым. Халықаралық қауымдастық Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың осы саладағы еңбегін қолдайды. Семей ядролық сынақ полигонын жабу туралы қарарға қол қойып, ол Қазақстан бейбітшілік пен игілік жолын таңдаған бүкіл әлемге паш етті. Бұл өзге елдерге үлгі тұтар іс болған. Кәріпбек Күйеков ядролық қаруға қатысы бар, өзге елдерді сынақтарға жаппай тыйым салу туралы келісім шартқа қол қойып, ратификациялауға шақырды. Тап осы мақсатпен атом жобасы құрылған. Осы ұйым сайтында мемлекет басшыларына ядролық қарусыз әлем құру талабы жазылған петиция бар. Бүгінгі күні оған 100 елдің 312 мың тұрғыны қол қойып үлгерген.